қалада құқық бұзушылықтың алдын алу ел заңсыз келушілерді анықтау мақсатында 16 алтыншы кекте басталған учаске жедел профилактикалық іс шарасы жел 90 айының 15 не дейін ұзартылды мұндағы мақсат қылмысты болдырмау қоғам тәртібін қадағалап қару иелерін тексеруге бағытталған қалалық полиция басқармасы қызметкелермен бұдан өзге қандай жұмыстар жасалып жатыр майра толығырақ аталған шара аясында есірткі психотроптық заттарды жарнамалайтын жеті жүзге жуық граффити жойылды сондай ақ түнгі уақытта ата анасының қарауынсыз көше кезген алты жүзден астам жасөспірім қолға түсіп ата аналары әкімшілік жауапкершілікке тартылды ал заңды өкілдері анықталмаған жүз шақты жасөспірім кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығына орналастырылды бұдан бөлек тәртіп сақшылары заңсыз пәтерлерін жалға беріп отырған тұрғындарды анықтады осы шара кезінде учаскелік полиция инспекторларымен тұрғын үйлерменен пәтерлерді аралау және ішкістер істер органдарының есебінде тұрған тұлғаларды тексеру жалдамалы пәтерлер қару үйлер сияқты ауқымда жұмыстар жүргізілуде іс шара кезінде қала көмінде жалдамалы пәтерлер анықталып мемлекеттік кірістер органдарына ұсыныстар жолданды бұдан бөлек айыппұлдан жалтарып қарыздарын төлеме жүрген азаматтарды анықтау мақсатында борышкер шарасы жүргізуде. қарашаның алтысы тоғызы күндері басталған шара мақсаты берешегі барларды ерікті немесе мәжбірлі түрде айыппұлдарын өндіру автокөлікпен жасалған құқық бұзушылықтар бойынша анықтау жұмыстары қорғау жүйесі және автоураган интеллектуалдық қосымшасы арқылы анықталып автокөліктер айып тұраққа орналастырыатынын ескертеміз жыл басынан бері тоғыз қырық миллион тоғыз жүз елу жеті мың теңге айыппұл салынып жеті жүз отыз миллион тоғыз жүз тоқсан бір теңгесі өндіріліп отыр өндіру пайыз көрсеткіші жетпіс жеті де төрт пайыз құрап отыр осы күнге шара аясында заңсыз қару сақтаған сегіз азамат анықталып олардың үстінен қылмыстық іс қозғалды сондай ақ заңсыз он алты қару тәркіленді майра болжанова амангелді тұрахмет дидар